Сәлем баршаңызға! Бүгін мен сіздермен Наурыз мейрамына арналған кішігірім дастарханның рецепттерімен бөліскім келеді. Видеоны аяғына дейін көріңіздер, және каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Әрине, ең бастысы бұл Наурыз көженің өзінің рецепті. Одан кейін дастарханда алмалы пирог. Әрине, жасалу жолы өте жеңіл. Одан кейін ең керемет жұмсақ бауырсақтар. Одан кейін королевский торт, жасалу жолы оңай, әрине дәмді шығады. Және меренгі рулеттің рецепттерімен сіздермен бүгін бөлесемін. Ең бастысы бірінші ауырыс көжеге тоқталатын болсақ, әр өңірде әр түрлі жасалатын болғандықтан, кейбір дәнді дақылдар артық болмаса кем болуы мүмкін. Бұл біздің үйдің рецепті. Ал сіздің өңірде қандай дәнді дақылдарды қосады, комментарияда пікірлеріңізбен бөлісіңіздер. Менде 10 литр су, осы 10 литр суға сүрленген етпен қазыны саламын. Міндеттіре қазыны астына салып, етті бетіне салыңыз, сонда қазыңыз қайнаған кезде, су қайнағанда бетіне шығып кетпейді. Және қазыны мен жаңағы ағаш зуботиска деп атаймыз, осының мен бірнеше жерлерін кесіп қойдым. Қатта жарылып кетпеу үшін. Және міндетті түрде бетін тазылап отыру қажет. Көбігін алу керек. 2-2 жарым сағатта жақсы пісіп шығады. Ал енді наурыз көжеге қосатынымыз бұл арпа, перловка дейміз ғой, тары, жүгері, қатық, бидай, және құрт. Кейбір дәндерді арпаны мысалға біз алдын ала бұқтырып алуымыз қажет. Бидайды де алдын ала бұқтырамыз. Және жүгеріні де. Ал құртқа ыстық сорпаны құйып ерітіп аламыз. Ал тары бізде өте тез пісет, сол себепті ең соңында саламыз. Міне 2 сағат өтті, кішкене сорпа тарылып қалды, сол себепті оған біз ыстық су құюымыз қажет. Суыңыз көп тартылып қалмау үшін қайнаған ыстық су дайындап отырғаныңыз жөн. Және тұзында тексеріп отыру қажет. Менде сүрленген ет болғандықтан менің сорпам тұзды болды. Осы уақытта арпаны және бидайды бұқтырып жатырмын. Және жүгеріні де бұқтырып қойдым, бірақ видеоға түспей қалыпты. Ал енді құртқа ыстық сорпаны құйып, жақсылап ерітіп аламын. Сүрленген ет 2,5 сағатта өте керемет болып пісіп шықты. Міне осылай 4 бұрыштеп кішкентай ғып тураймын. Қазыны 2 бөлікке бөлдім, бір бөлігін дастарханға қоямын, екінші бөлігін сорпаға көжеге саламын. Және оны да ұсақтап тұраған дұрыс, қатты ұсақ емес, орташалау болады. Сорпадан еттің барлығын сүзіп алғаннан кейін, оның барлығын турағаннан кейін, сорпаның ішіне бұқтырылған арпаны саламыз. Одан кейін жүгеріні бұқтырылған, одан кейін бидайды саламыз, және де туралған еттерімізді саламыз.
қазыны саламыз. Оған дейін құртымызда езіліп, дайын тұр екен. Міне тарыны ең соңғы саламын, ол 7-8 минутта пісіп шығады. Ал арпа бидайдың барлығы бұқтырылып пісіп жатқанына 40 минуттай уақыт болды. Және міндетті түрде бетін тазалап, көбігін алып тұрсаңыз, сорпаңыз өте мынандай әдемі, таза, ашық болып шығады. Қалауыңызша қатық құрт қоссаңыз өте керемет дәм береді. Міндетті түрде жасап көріңіздер, және каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Екінші бұл торт, жасалу жолы жеңіл, әрі дәмді болады. Ең бірінші, біз 33% сливки, яғни кілегейді, 400 мл отқа қойып ысытып аламын, және оған 100 грамм қара шоколад қосамынды жақсылап араластырамын, яғни шоколадты еріту қажет. Жақсылап ерігеннен кейін мен оны суық жерге суытып қоямын, өйткені бұл біздің кремге қажет. Келесі 80 грамм қантты, және 80 мл суды, және 100 грамм сұйық майды, 2 үлкен ас қасық какаоны жақсылап араластырамыз. Және осыны да отқа қоямын. Бір бұқтырып аламын, сонда барлығы қосылып ериді. Бұны да суық жерге қойып қою қажет. Келесі 4 жұмыртқаны араластыру қажет. Кішкене ғана ағарып көбігі пайда болғанға дейін жақсылап миксермен араластырамыз. Одан кейін 80 грамм қантты қосып тағы да араластырамын. Какао қосылған сұйықтықты біз суытып қойдық қой, осыны сұйықтыққа қосамыз да жақсылап араластырамыз. Креммен шатастырып алмаңыздар, бұл какао қосылған сұйықтық. Одан кейін оған 160 грамм ұн және 2 кішкентай қасық қопсытқыш, яғни разрыхлительді қосып, тағы да жақсылап араластырамыз. Менде 22 сантиметрлі форма. Астына пергамент қойып, жан жағын кішкене майлап қойдым. Осы сұйықтықты, яғни қамырымыз ғой, саламызда. Мен бетіне фольга қойдым, себебі менің қамырым біздің пеште өте үлкен болып, көтеріліп кетеді, ал енді фольга қойған жағдайда ол кішкене болса да дүзірек болады. Мен 180 градусқа 35 минутқа қойып аламын. Келесі, енді кремді дайындасақ болады. Крем суық жерде тұрғандықтан 2 минут жақсылап миксермен араластырсаңыз, уже қоюланатын болады. Оған дейін коржик дайын болды. Коржикті 3 бөлікке бөліп кесемін. Одан кейін жинай берсем болады. Кремді толықтай жақ болғаннан кейін мен қалған коржикті ұсақтап торттың бетіне септім, және осындай жидектермен әдемледім. Міндеттерді жасап көріңіздер. Келесі бұл алмалы пирог. Бұл алмалы пирогтың қамыры тез дайындалады. Сол себепті мен көбірек жасап тоңазытқышқа салып қоямын. Ал рецептін міне сілтемеге қалдырамын, міндетті түрде басып көріңіздер.
Қамырды еріттіп, жұмсартып қойып қоямыз. Оған дейін алманы тазалап, жақсылап 4-5 тураймыз. Оған 1 кіші қасық корица, 40-50 грамм изюм және 50 грамм қант қосамын. Және кез келген крахмалдың түрін қоссаңыз болады. Ол 1 кіші қасық және жақсылап араластырамыз. Осының барлығын отқа апарып, алма жақсылап ерігенге дейін, бір жұмсарғанға дейін отта бір қуырып аламын. Қамырмен жұмыс жасау өте ыңғайлы, себебі ол қолға жабыспайды, және оңай еленеді. Формаға салып дайындадым, енді алмамызды ішіне құя берсек болады. Пирогты алдын ала қыздырылып тұрған 180 градуста 30-40 минут пісіріп аламыз. Келесі бұл бізде бауырсақ, өте жұмсақ, осындай пышный деп айтамыз ғой, болып шығады. Және осы видеода мен сіздермен құпиясымен бөліскім келеді. Алдымен жылы 300 мл сүтті, және үлкен ас қасық дрожжы, яғни ашытқы, және үлкен ас қасық қантты жақсылап араластырамыз, бетін жауып 10-15 минутқа жылы жерге қойып қоямыз. Ашытқы осылай көтеріледі. Одан кейін 400-450 грамм ұн, одан кейін бір кішкентай қасық пен тұз, одан кейін 2 үлкен қасық сұйық май. Қамырды елеп болғаннан кейін жылы жерге апарып қоямыз. 30-40 минуттың ішінде осылай көтеріледі. Және осы көтеріліп тұрған қамырды біз қатты қолмен басып тастамауымыз қажет. Міне көріп тұрсаңыз, ол өте жұмсақ. Оның жұмсақтығын мен жоғалтқан жоқпын, қолмен қатты басып тастаған жоқпын, тек оқтаумен ақырын ғана осылай жайдым. Жәте өте жұқа елемеуге тырысыңыздар, яғни жаюға. Және егер де дөңгелек қып жасағыңыз келсе, үлкенірек дөңгелек жасаған жөн, себебі піскен кезде ол кішірейіп қалады. Болмаса, 4 бұрышты бауырсақ жасай берсеңіз болады. Енді тағы да бөлме температурасына 10-15 минутке бетін жауып қойып қоямын. Одан кейін барып, қыздырылған отқа пісіріп аламын. Бауырсақтар өте керемет, жұмсақ, өте дәмді шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ал меренговый рулеттің рецептімен мен сіздермен осыған дейін бөліскен болатымын. Мына жерден қазір сіздерге сілтемесін қалдырамын. Міндетті түрде сілтемені басып, кіріп көрсеңіздер болады. Мінекей Наурыз мейрамына арналған дастархан кішігірім осылай жайылды. Сіздер де жасап көріңіздер,
пікірлеріңізбен әрине коментарияда бөлісіп отырыңыздар. Наурыз мейрам құтты болсын, әр жанұяға бақ пен береке алып келсін. Келесі кездескенше, сау болыңыздар.